Ей, қайсың қорылдап жатқан, ей? Ой, Шошқабектің үйінде екен ғой. Ей, Шошқабек, Шошқабек! Е, қарындасым, қалайсың? Е, мына жерде кетіп қалыпсың ғой. Иә, не болды? Ё-моё, ұйықтап қалыппын ғой мен тегі. Ойбай. Әлі ой, қорылдап отырмын ғой мен. Ей, Шошқабек, че там? Ай, түріңді ай. Қой, мен жуынып қайтайын. Или Бар. Туалетке барып келейін қазір, сен жуына бер. Қарама, ей, ұят, ұят емес Е, па? е, қараймын, қараймын. Мен сенің Е. ағаңмын ғой. Жындысың ба? Қумай кетші, бар, ұят Е, емес па? ағаңмын ғой. Е, жарайды, жарайды, баршы, құршы, бар. Қыз баланың көтенін қараған дейсіз. Асик, аха, топас. Қарап қойдым сенің андай жеріңді. Жарайды, жуынайық. Е, бар, анау суға жуын, бар. Маған шумасашы сен прозаға. Ей! Шумыл. Жындысың ба? Суық қой су. Е, жарайды. Е, бар, тамақ іздеші, бар, қарным деген айқайлап жатыр ғой, Димаш Мә, қалай саған жүрген келіп сияқты. қойса. Е. Қазір жасайын, тамақ. Бар, құры, бар, тез тез жасайын. Шыныма тиермеш бұл. Бұл кухняда не бар сразу? Сен отыр, мыналарды лақтырып жіберейік, өліп қалыпты ғой. Кеттік, отыр, печенье ма, таңғы асқа. Е, рахмет, е. Е, о, рахмет. Тәтті екен, е. О, так. А, не бар? Жүр. Қол жуатын жер бар ма? Қол жуатын, қолымды жуайыншы дейік. Мына жерде өзің үйің ғой, қол жуатын жер бар ма дейді ғой, қояды екенсің Қайшы? ғой. Мына жер жуса. Енді ұмытып қалдым ғой мен. Тоқта, жуайықшы, көтін жуайыншы, ё-моё. Е. О. Ана. Бағана мен ұйықтап жатып, бұтыма түсіп болған ғой, прикинь, сасып отыр, бәле. Ой, ё-моё, үлкен болып немене мынау, ей? А, Ана. не болды? Чал үйінде ма? Ей, айтпақшы, барайықшы, шал жода ұнамайды маған, сол шал бар ғой. Е, маған да ұнамайды бар ғой, сен қаншама жылдан бері тұрып Сол кеткен кеңсе шалың емес ғой. па? Е, қуады оны, үйің барса, үйден шіріп кеткен ғой. Кет, тоқтатып көрейін, тоқта. Түк, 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 ойбай, түк, А, түк, түк, үйінде түк, туалет түк. бар да. Е, шал, ей! Е. Шал! Үйінде ешкім жоқ, прикинь. Е, қара, бірақ есік ашық екен, жаңа кілт тауып алдым, оның астынан, қара, ашылады, қара, қара. А, көрдің? О, тонап келейік па де? Е, тоқта. Дым жоқ Үйінде үйде. не бар? Е, е, тамақ бар ма, тамақ? Ей. Мә, су бар, су үстінде су бар екен, е, қала, алып ал, сулардың бәрін алып ал. Кеттім мен Ат үйге. қой анау. Е, е, бері келе, кеттік, ана үйін тонаймыз. Е, қумаш, сен көрсің ғой ол. Қазір мен ішім ауырып Ну и тұр. что? Ой. Ей, не дыбыс шығып жатыр мына? Ха, сен шыққаныңды қарап тұрмын ғой мен. Тыныш, бір дыбыс шығып жатыр. Не болды, қандай дыбыс ол? Жай. А? Сен бар, атаны іздеп келсей, бар, мен өзім үйде жата тұрайын, киімдер жайғастырып. Мен давай, бар, құры, бар. Так, ана жер немене дыбыс шықты? Так, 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 мына жерде бірдеңелер бар ма екен? Тайный комната бар секілді вроде. Так, жоқ, мына жер жоқ. Опа, мына жақта. Ой, осы кілт мен бағана көрдім. Кілт, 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 кілт. Так, ашылатын жер жоқ па андай есік? Так, мына комната жоқ, жоқ, ештеңе жоқ. Әдетте тайный комната осы картинкалардың артында болады. О, о! Ля, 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 не істеп отыр мына гүл жапырақ қарындасым, а? Так. Ба. Ей, ей, кеңкелес! Ей! Ей! Уа! Ей! Ей, комната! Ей, кеңкелес, сен қалай біліп алдың бұл комнатаны, тайный комнатаны, а? От жағып қойыпсың ғой, дыбысы естіліп отыр бызыршылдап. Е, бұл менің тайный, өзімнің жеке комнатам. Шық, бар, құры, бар. Ей, күте, көрейік те, не болды? Мен қарындасымды Сенің жалғастырасың. ешқандай, е, жарайды, сен менен Туған жалғыз қарындасымсың ғой, рұқсат беремін саған. Балықтарың Бірақ анау көп. шал- Е. Иә, анау, бірақ шалға айтып жүрме, түсіндің ба? Давай, давай. О, күшті. Мына жақта, ей, тиме, салттарым бар, мына жақта жұмыс істеймін мен. Неме жұмыс Шошқалардың істейсің сен? бәрін осы жақта А? сой. Ай. А? Агентсің ба? Жоқ, ей, короче, шошқалардың бәрін, документтерін жинап, соларды соямын мен өзім. Соятын жерім бар. Фу, шошқа шошқаны өлтіреді, фу, кетші. Е, ешкімге айтып жүрме, бар, құр бар, шық, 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 бу, бу, бу. Қой, жабысайық. Ей, Мә. Картинканы қойып қой, шал біліп қойып жүрмесін. Әкел. Сен не, бір күлікті қақын тауып алғансың, не? Кілт. Әкел Өзің картинканы. мына жерден қойып қойдың ғой, қойып қойдым мен картинка тұр. Кел. А, нормально. Еде. Ана шалдың үйіне барайықшы. Не бар өзі? Тона кетейікші, өзі ұнамайды. Соны одан кейін бізге жалоба жасасын. Сол шал ұнамайды маған бар ғой, үйін тонап. Тонайтын Бүгін ол- тонайтын дым да жоқ қой не үйінде. Ой, тамақтар. Қалқандырып өлтіріп кету керек ол шалды, ұнамайды маған. Қазір тамақтарын ұрлаймыз, болды, қой, кеттік, ей, Е? үйге қайтайық. Ей, ей, мынаны қара, ей, мынаны қара. Бұл не екен? Мына не болды?